Қайырлы күн, құрметті көрермендер, сіздер мен Ақсұңқар әскери танымдық арнасы. Бүгін мен сіздерге 7 бөлімнен тұратын Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің құрметіне жасалған арнайы топтамамды ұсынамын. Бұл топтамада осы қарулы күштеріміздің тарихы және де оның қару-жарақтары мен арнайы сырлары жайлы айтылып өтілмек. Сонымен контент менен лайкпен арнаға жазылу сіздерден. Біз бастаймыз. В 1991 жылдың 16 желтоқсаны күні Қазақстан Республикасы Кеңестер Одағынан өз тәуелсіздігін алды. Араға бірнеше ай салып, 92 жылдың 7 мамыры күні Қазақстан Республикасының қарулы күштері дүниеге келді. Қазақстан Республикасының қарулы күштері сол кездегі Кеңестер Одағынан қалған Орталық Азия әскери округының негізінде қаланған болатын. Кеңестер одағы тарқағаннан кейін Орталық Азия әскери округінде 200 мың адамнан тұратын әскери құрылым қалған болатын. Сонымен қоса бірнеше мыңға тарта сауықты көлік пен бронды техникада мұраға қалған еді. Мінекей осында өте үлкен арсеналға жас республика ие болған еді. Осында 200 мың адамнан тұратын армиядан бөлек Қазақстан Республикасына 1200 дана ядролық қару мен оны жеткізуге арналған 105 құрлық аралық R-36M2 немесе SS-18 сатана деп аталатын арнайы ядролық зымырандар қалған болатын. Және де осы ядролық зымырандардан бөлек 372500 шақырымға ұшатын Х-55 деп аталатын 500 килотонналық ядролық оқ тұмсығы бар қанатты зымыран мен оны тасымалдауға арналған 40 Ту-95 АЮ деп аталатын арнайы стратегиялық бомбалағыштарда қалған еді. Осылардың барлығы 1992 жылдың 23 мамыры күні Португалия еліндегі Лиссабон қаласында болған протокол нәтижесінде Қазақстанның пәрменінен шығарылды. Бұл дегеніміз Қазақстан әлемде қуаты жөнінен 4-ші орынға ие болып тұрған ядролық қуатынан айырылды. Мінекей, осы келісім бойынша Қазақстан тарапы 1200 ядролық қарудың барлығын Ресейге берген болатын. Есесіне Ресей тарапы бізге 73 арнайы әскери ұшақтарды, оның ішінде 38 Су-27 жойғыш ұшағы және де 22 МиГ-29 жойғыш ұшақтары, тағы 14 Су-25 шабуылдаушы ұшақтарын бізге тегінге берді. Бұлардан бөлек С-300 зымыран кешенінің бір дивизионы, сонымен қоса 2 Ил-76М-ді деп аталатын транспортты ұшақтарды да берген болатын. Ең бастысы, Америка Құрама Штаттары, Ұлыбритания, Франция, Қытай мен Ресей тарапы осы Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне кепілдік беретіндерін жариялады. Мінекей, Лиссабон протоколы бойынша Қазақстан тарапы осылайша Украина мен Беларусь республикалары секілді өзінің қоластындағы ядролық қарудан айырылды. Өз топтамамның екінші бөлімінде мен сіздерге Қазақстан Республикасының қарулы күштерінде қолданылатын атыс қарулары жайлы айтып өтпекпін. Итальяндық Беретта компаниясы шығаратын RX-160 автоматтары Қазақстанның арнайы әскери құрылымдарында қолданылады. Калибрі 5.56 мм құрайды. Атыс жылдамдығы минутына 700 оқ, атыс қашықтығы 600 метрді құрайды. Корнер шот 17-19. Тасадан тығылып атуға арналған атыс құралы. 40 мм граната атқыш бола алады, немесе тапанша пулеметке де айнала алады. Қазіргі таңда арнайы әскери құрылымдардың иелігінде. Калибрі 9 мм құрайтын МП-5 германиялық тапанша пулеметі. Бұл тапанша пулеметтің атыс жылдамдығы минутына 800 оқ. Осы тапанша пулеметі арнайы әскери құрылымдар мен Байқоңыр ғарыш айлағын қорғайтын арнайы әскери құрылымдар қолданады. Утес пулеметі. Қазақстандағы Орал қаласында Металлист зауыты осы пулеметтерді өндіреді. Бұл өндіріс 2017 жылы басталған болатын. Осы пулеметтің атыс қашықтығы 2 шақырым және де атыс жылдамдығы минутына 700-800 оқты құрайды. Калибрі 7.62 мм құрайтын Драгунов СВД снайперлік винтовкасы. Қазіргі таңда осы қарулы күштерімізде тұр. 1963 жылдан бастап өндіріле бастаған кеңестік одақтан қалған әскери винтовка болып саналады. Калибрі 9 мм құрайтын дыбыссыз бал автоматымен
және де дыбыссыз 9 мм винторез арнайы снайперлік винтовкалары қазіргі таңда Қазақстан Республикасының арнайы әскери құрылымдарының иелігінде тұр. Осы суреттегі арнайы атыс құралдарының барлығы дейлі Қазақстан Республикасының қарулы күштерінде бар, және де осы атыс құралдарының негізгі калибрі 5,145 мм-ді құрайды. Арнайы АК-47 автоматтармен шатастырып алмаңыздар. Қазақстан Республикасының қарулы күштерінде ПМ тапаншасы және де осы ПМ тапаншаларынан бөлек 2013 жылы Италиядан сатып алынған Беретта 8000 тапаншалары, сонымен қоса 2008 жылдан өндіріле бастаған ресейлік MP-443 Ярыгин тапаншалары бар. Және осы тапаншадан бөлек сирек болса да Чехословакия елінде құрастырылып шығарылған CZ-82 тапаншалар да бар. Игла портативті зениттік зымыран кешенінің негізгі міндеті жылдамдығы 1300 км/сағаттан аспайтын әскери ұшақтар мен тік ұшақтарды қанатты зымырандарды атып түсіру болып табылады. Бұл зымыран жүйесінің атыс қашықтығы 5 шақырымды құрайды, атыс беру биіктігі 3,5 шақырым. Фагот танкке қарсы зымыраны. Танктердің сауытын бұзуға арналған арнайы жасалынған зымыран кешенінің бір түрі болып табылады. Осы фагот танкке қарсы зымыраны 40 сантиметр сауытты бұзу өте алады. Атыс қашықтығы 2 шақырымды құрайды. Қазіргі таңда 200 данасы бар. Метис танкке қарсы зымыран кешені жақын қашықтыққа арналған зымыран кешені болып табылады. Американдық M47 Dragon танкке қарсы зымыран кешенінің аналогы болып табылады. Атыс қашықтығы 1 шақырымды құрайды және де 55 сантиметрлік сауытты жарып жібере алады. Штурм СМЕ сауытты бұзуға арналған танкке қарсы зымыран кешені осы жоғарыда айтылып өткен танкке қарсы зымыран кешендерінен әлде қайда қуатты болып табылады. Оның атыс қашықтығы 6 шақырымды құрайды және де 72 сантиметр сауытты бұзып жара алады. Арбитер 1 израильдік әскери барлаушы дрон 2008 жылы сатып алынған болатын. Максималды жылдамдығы сағатына 145 шақырым, әрекет ету радиусы 15 шақырым және де ұшу уақыты 1,5 сағатты құрайды. Гермес 90. Бұл дронды да 2008 жылы Қазақстан тарапы Арбитер 1 дрондарымен бірге Израильден сатып алынған болатын. Максималды жылдамдығы 176 км/сағат, әрекет ету радиусы 100 шақырымды құрайды, ұшу уақыты 15 сағатты құрайды. 2016 жылы Қазақстан Қытайдан 3 Winglong деп аталатын соққы беруші дрондарды сатып алды. Бұл дрондар 200 келіге дейінгі қару-жарақты алып жүре алады. Қару-жарақтарының атыс қашықтығы 10 шақырымға дейін, және де ұшу уақыты 20 сағат, жылдамдығы 280 км/сағатына. Қазақстан Республикасының құрлық әскери күштерінің негізгі міндеті ол Қазақстанның құрлықтағы мүддесін қорғау және де құрлықтағы әскери операцияларды сәтті жүргізу болып табылады. Қазіргі таңда құрлық әскерінің 4 әскери өңірлік қолбасшылығы бар. Астана өңірлік қолбасшылығы, оңтүстік өңірлік қолбасшылығы, батыс және шығыс өңірлік қолбасшылықтары. Астана өңірлік қолбасшылығының штабы Қарағанды қаласында орналасса, оңтүстік өңірлік қолбасшылығының бас штабы Тараз қаласында, ал батыс өңірлік қолбасшылығының бас штабы ол Атырау қаласында орналасқан, ал шығыс өңірлік қолбасшылығының бас штабы ол Талдықорған қаласында орналасты. Қазіргі таңда құрлық әскери күштерінде 50 мыңға тарта әскери бар, және де қазіргі таңда құрлық әскери күштерінде көптеген жаңартулар енгізілуде. Сонымен қоса құрлық әскери күштерінің қазіргі таңда өте үлкен сауытты техника мен артиллериялық қуатқа ие. Енді сол құрлық әскери күштерінің ағымдық қару-жарақтары туралы айтып кететін болсақ, ең әуелі танк әскерлерінен бастайды. Қазіргі таңда Қазақстанда тек қана Т-72 танктері бар. Т-72А және Т-72Б. Олардың қазіргі таңдағы жалпы саны 1000-ға жуық.
осы Т-72А және Т-72Б танктерін Қазақстан Аселсан инжиниринг және де Семей инжиниринг кәсіпорындары модернизацияны өткізуде. Мәселен, Семей инжиниринг кәсіпорыны 2018 бен 2020 жылдар аралығында 85 Т-72Б танкісін модернизацияны өткізді. Және де Қазақстан Аселсан инжиниринг кәсіпорыны Т-72А танкісіне арнап Т-72КЕ деп аталатын жаңа модернизацияны ойлап тапты және де оны осы 2020 жылдың 25 мамыры күні сәтті сынақтан өткізді. Артиллерия соғыс құдайы дегендей, осы артиллерияның соғыстағы мән маңынасы өте зор. Сол себепті Қазақстан тарапы артиллерияға көп көңіл бөледі. Қазіргі таңда Қазақстанның құрлық әскери күштерінің артиллериясы өте қуатты күшке ие. Қазіргі таңда артиллерияда 1000-нан аса әскери қондырғылар мен техникалар қолданыста, оның ішінде 400-ге тарта D-30 122 мм-лік зеңбіректері бар, олардың атыс қашықтығы 15 пен 20 шақырым аралығын құрайды. Солармен қоса Гиацин Б деп аталатын 33 шақырымға дейін ататын 152 мм-лік үлкен гаубицалар бар. Олардың атыс қашықтығы 33 шақырым және де біздегі жалпы саны 180 дана болып табылады. Мыста Б зеңбіректері. Бұл зеңбіректердің де калибрі Гиацин Б зеңбірегімен шамалас және де 152 мм. Оның атыс қашықтығы 28 шақырымды құрайды. Қазіргі таңда бізде оның 90 данасы бар. Ал енді реактивті артиллериялық кешенге келетін болса, Қазақстанда 200-ге тарта БМ-21 град кешендері бар. Қазіргі таңда БМ-21 градты арнайы модернизацияны өткізуде, модернизация барысында осы БМ-21 градтың атыс қашықтығы 2 есеге ұлғаяды, яғни 20 шақырымнан 40 шақырымға дейін аталатын болады. Осы БМ-21 градтың қазград нұсқасының осындай жетістікке жетуі осы артиллериядағы қуатымызды айқындайды. Осы БМ-21 градтан басқа 36 шақырымға дейін ататын 222 мм-лік ураган деп аталатын реактивті артиллериялық кешен бар. Олардың қазіргі таңда жалпы саны 180 дана болып табылады. Осы ураган зымыран жүйелерінің барлығы өзінің қуаты жөнінен БМ-21 градтан асып түспесе кем түспейді. Олардан бөлек 120 шақырымға дейін ататын 300 мм-лік БМ-30 смерч реактивті артиллериялық кешендері бар. Осы реактивті артиллериялық кешеннің ішіндегі ең қуаттысы БМ-30 смерч болып табылады. Осы кешендердің қазіргі таңда жалпы саны 18 дана. БМ-30 смерчті Қарабақтағы соғыста Армения мен Әзірбайжан тарапы екі тарапты қолданған болатын. Олардан бөлек осы Қазақстанда шығарылған найза зымыран кешені бар. Олардың қазіргі таңда жалпы саны 18 дана. Олардың атыс қашықтығы 150 шақырымды құрайды. Найза зымыран кешенінің қазіргі таңда негізі 2012 жылы өндірісі тоқтаған, алайда қазіргі таңда Тарлан зымыран кешені деген жаңа атпен қайтадан өндіріске қоймақшы. Реактивті артиллерия кешендерінен бөлек Қазақстанда 12 .U зымыран кешендері бар, және де Акация деп аталатын және Гвоздика деп аталатын 250-ге тарта өздігінен жүретін артиллериялық кешендер бар. Олардың атыс қашықтығы 18 бен 25 шақырым аралығын құрайды. Сонымен қоса 25 Нона S деп аталатын жылжымалы миномет бар. Қазақстан Республикасының әскери әуе күштері Қазақстанның әуе қорғанысын күзету мақсатында жасақталған әскери құрылым болып табылады. 1998 жылдың 1 маусымында дүниеге келген. Қазіргі таңда әскери әуе күштерінде 12 мыңға тарта адам өз қызметін өтеуде, және де әскери әуе күштерінде 350-ге тарта әуе кемесі бар. Олардың ішінде 120-ға тарта жойғыш ұшақтар, және де 100-ден аса әскери тікұшақтар менен көптеген арнайы транспорттық ұшақтар болып табылады. Енді ағымды қару-жарағына келетін болсақ, 24-ке тарта 4++ бунындағы Су-30 SM көп мақсатты әскери ұшағы бар. Қазіргі таңда Ресей тарапынан белсенді түрде сатып алынуда, жалпы Қазақстан тарапы 36 Су-30 SM-ге тапсырыс берген болатын, оның 24 данасы қазіргі таңда Қазақстанға келіп өз қызметін өтеуде. Олардан бөлек 38 осы Су-27 4-ші бунындағы жойғыш ұшақтары бар. Олардың көп бөлігі Ақтау мен Талдықорған қалаларында орын тепкен.
Сонымен қоса, жақын қашықтыққа арналған жеңіл соғыс ұшақтары болып саналатын МиГ-29 майдан ұшақтары бар. Олар Шымкент қаласы менен Алматы облысындағы Борындай елді мекенде орын тепкен, жалпы саны 40 дана. Және де жер бетіндегі нысандар талқандауға арналған Су-25 шабуылдаушы ұшақтары, олардың жалпы саны 14 дана, Шымкент әуежайында орын тепкен. Мінекей, осындай үлкен әуе күштерінің арсеналына ие. Оның үстіне Қазақстан Республикасының әскери ұшқыштарының талабы мен жігері және де тәжірибесі өте мол болып табылады. Ресейлік және түркиялық немесе НАТОлық ұшқыштардан өзінің тәжірибесі жөнінен қалыспайды. Әскери ұшақтардан бөлек біздің әскери әуе күштерімізде әскери тікұшақтар бар. Олардың ішінде 50-ге тарта Ми-17 және Ми-171 Ша және де Ми-8 деп аталатын әскери транспорттық тікұшақтар бар. Олардың басты мақсаты шабуыл жасау және де арнайы десантты алып жүру болып табылады. Олардан бөлек Қазақстан тарапы Ресейден Ми-35М деп аталатын шабуылдаушы көп мақсатты бірегей әскери тікұшақтарды сатып алуда. Олардың жалпы 20-30 данасына тапсырыс берілген. Олардың басты мақсаты жау нысандары мен ауыр техникаларын талқандау болып табылады. Сонымен қоса Қазақстан Airbus Military компаниясымен бірлесіп құрастырып отырған Еурокоптер әскери тікұшақтары да бар. Жақын арада H-145M деп аталатын шабуылдаушы нұсқасын шығаруымыз әбден мүмкін. Әскери транспорттық авиацияға келетін болсақ, осы қазіргі таңда 8 испандық C-295M тасымалдаушы ұшақтары, 6 AN-26 әскери ұшақтары және де 2 IL-76 тасымалдаушы ұшақтары бар. Міне осы тасымалдаушы ұшақтардан бөлек Қазақстан тарапы Франциядан A400M Atlas деп аталатын ауыр тасымалдаушы ұшақтарды сатып алмақшы. В этой программе расскажем, как учебный процесс проходит в одном из самых сложных и секретных видах вооруженных сил Казахстана. Сил воздушной обороны. S-300, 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 S-300 деп аталатын әуе қорғаныс На вооружении зенитных ракетных частей противовоздушной обороны СВО страны стоят 75 шақырым және атыс беру биіктігі 27 шақырымды құрайды және де гипердыбысты зымырандарды атып түсіруге ниетті. Сонымен қоса S-200 деп аталатын өте алыс қашықтыққа атыс бере алатын арнайы зениттік зымыран кешендері бар. Осы S-200 зымыранының салмағы 7 тонна және де атыс қашықтығы 250 шақырымды құрайды. Және де жақын қашықтыққа арналған S-125 деп аталатын зымыран кешенінде бар. S-125 зымыран кешені 1999 жылы Югославияда арнайы стелс деп аталатын ерекше радарға көрінбейтін американдық ұшақты атып түсіргенмен әлемге аты шыққан болатын. Және де осы S-125 кешенінің атыс қашықтығы 25 шақырым және де оның атыс беру биіктігі 20 шақырымды құрайды. Бұлардан бөлек 60-шы жылдардан қалған S-75 зениттік зымыран кешендері бар. Жақын уақытта S-75 зениттік зымыран кешендері қолданыстан шығарылуы әбден мүмкін. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні дегендей, жоғарыда айтылып өткен сөздердің қорытындысын шығарайық. Қазақстан Республикасының қарулы күштері Орталық Азия сахарасындағы ең қуатты қарулы күш болып табылады. Қазіргі таңда саны 70 мың адамды құрайды, бірақ басымызға соғыс нәубеті түскен кезде 70 мың әскермен қаламыз деген сөз емес. Нұрлан Ермекбаев мырзаның айтуы бойынша мобилизация нәтижесінде осы 70 мың адамдық әскердің санын бірнеше есе ұлғайтуға Қазақстанның қауқары жетеді. Тек енді қазақ халқы, яғни Қазақстан тұрғындары осындай үлкен басымызға нәубет түскен кезде рухани тұрғыда және де моральды тұрғыда осындай нәубетке даяр болуымыз қажет. Сонымен егер бейне ұнаса, арнаға жазылып, лайктарыңызды баса кетіңіздер. Егер өз пікірлеріңіз болса, комментарийге қалдырыңыздар. Сіздермен болған Дауылды түнек арнасы, айтпақшы, Ақсұңқар арнасы, айып етпеңіздер. Мен Дауылды түнек деген ол менің бұрынғы арнам болатын. Егер бейне ұнаса, тағы да қайталап айтайын, арнаға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сау саламат болыңыздар. Әрбір көрерменіме ынтымақ пен шаттық тілеймін.